Бұл жігітті алғаш рет Қайрат Нұртастың жанынан көрдік. Содан соң оның жеке бейне баяндары жарық көре бастады. Осыны ескере отырып, поп-галерея жас әншімен танысуды ұйғарды. Есімі Әлшер, тегі Қайратұлы. Қосып айтсақ, Әлшер Қайратұлы. Ертеде ешкі жүні бөртеде деп алдамай-ақ қояйық. Осыдан тура 16 жыл бұрын Талдықорған қаласында торсықтай ұл дүниеге келді. 1997 жылдың 18-ші қаңтарында Әлшер ата-анасына 3-ші рет бақыт сыйлаған. 16 жастағы ерке баланың екі ағасы бар. Мектеп кезінде бұзық, пысық, қырсық болған екен. Осы мінез бен арманның арқасында жігіт әнші атанып отыр. Себебі ән айту өнері оған атадан емес, жаратушыдан дарыған. Әке-шешесі, туған ағалары ән айтпайды, бірақ Әлшердің бауыры тартты сахнаға. Әуреге салмайын, мазаламайын, арман боп қалдайын. Шансырымды арнайын, сағанышым боп, жүрші әрдайын. Жас әншіге жас продюсер бұйырды. Ол Бағлан Әлімбеков. Екеуі Талдықорған қаласында танысы бірге жұмыс істеуді ұйғарған. 2013 жылдан бастау алған келісім шарттан соң Әлшердің еңбектері қаз-қатар тізбектелді. Алғашқысы Қайрат Нұртаспен орындаған Алматы түні бейнебаяны. Сыңғырлап гүл болып қалды менің, елесіп құлағыма. Қайрат екен бозбаланың сүйікті әншісі, миллиондаған жан күйірі бар мырза деседі Әлшердің шоу-бизнестегі тұсауын кескен. Қазақ эстрадасына тәй-тәй басқан жас әнші енді Нұртаста еңбек етуде. Бір жыл болмай-ақ төрт бейнебаянды бірінен кейін бірі түсіріп тастады. Олар Әдемім, Қоштасу және Жаңа жыл туындылары. Дәл қазір Әлшер 11-ші сынып оқушысы, биыл ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалып жүр. Болашақта заң қызметкері болам дейді, сөйтіп екі кеменің басын ұстамақ.